Кедендік шараларды автоматтандыру бюджетке қосымша 12 миллиард тенге түсіреді. Астана 1 ақпараттық жүйесінің іске қосылуы есебінен бұл қаржы сыртқы экономикалық қызмет қатысушылары арқылы тауар айналымға бағытталмақ. Бұл 2025 жылға дейін бюджетті кеден төлемдерімен салық есебінен қосымша 27 миллиард тенгеге толықтырады. Алайда уақытша сақтау қоймаларынан тауарды беру процесін қосымша автоматтандыру қажет. Жаңа жүйені енгізу декларация толтырушыларды бұған дейін брокерлік бағдарламаларға жұмсалған шығыннан босатады. Мамандардың айтуынша, бүгіннің өзінде декларация тапсыру рәсімдері әлдеқайда жеңілдетілді. Бұған дейін сыртқы экономикалық қызмет қатысушылары алдымен құжаттарын алып, брокерлік компанияларға баратын. Ал олар өз кезегінде декларацияны кедендік ұйымдарға жіберіп, шешімдерін күтетін. Енді кәсіпкер интернет көздері арқылы декларацияны өзі тапсыра алады. Жүйе декларацияның шығарылғаны жөнінде хабарлама алады. Одан кейін тек уақытша сақтау қоймасына барып, тауарды алып кету керек болады. Біз тауарды жіберу бойынша шешім қабылдауда адами факторды мейлінше азайтуды көздейміз, дейді қаржы министрі Бақыт Сұлтанов. Алдын ала болжам бойынша еліміздегі электронды сауда нарығы 29,6% немесе 245 миллиард теңгеге дейін жетті. Өткен жылдағы нәтиже бойынша көрсеткіш 30%, яғни 189 миллиард теңгені құраған болатын. Өсімнің қайталануына бірнеше себеп бар. Бірінші тоқсанда шетелден 3,6 миллион сәлемдеме жеткізілсе, Қазақстан бойынша бұл көрсеткіш 1,1 миллион болды. Нарықтың жылдық өсімі 40% құрайды деп болжайды сарапшылары. Көрсеткіштің еселенуі негізінен интернет арқылы сатып алынатын тауарлар сегментінің артуымен байланысты. Жалпы Қазақстан бойынша 1,3 миллионнан астам онлайн сатып алушы тіркелген. Бөлшек саудадағы электронды алыс-берістің үлесі 1,6%-дан 2,6%-ға артты. Ал биылғы болжам бойынша өсім 3,1% болуы тиіс. Қаржы министрлігі биыл еурооблигациялар мен исламдық тәуелсіз бағалы қағаздарын шығару арқылы инвестиция тарту жоспарын құруда. Акцияларды орналастыру көлемі 500 миллион мен 300 миллион доллардан артық болмайды. Құзырлы орган қолайлы уақыт пен ұтымды жағдайды күтіп отыр. Тартылатын инвестициялардың нақты сомасы капиталдар нарығындағы жағдайға байланысты болмақ. Мұнымен қоса еліміздің ішкі нарығына бағытталған 118,5 миллиард теңге көлеміндегі борышқорлық бағалы қағаздар шығару жоспары сөз болды. Айта кетейік, бұған дейін Астана халықаралық қаржы орталығының басшылығы евробондтар биылғы жылдың жазында сауда-саттық алаңында орналастырылуы мүмкін екенін хабарлаған болатын. Ұлттық компаниялар акциялары жекешелендіруге шығарылғанын қоса есептесеңіз, мамандардың пайымынша, бұл алаң посткеңестік аймақтағы ірі биржалардың мүмкіндіктерімен пара-пара. Біз қаржы министрлігімен бірлесіп, бағалы қағаздарымыздың әлемнің әр түкпіріндегі инвестор үшін қол жетімді болуын қамтамасыз ету мақсатында жұмыс істеп жатырмыз. Айта кетейік, евро бондтары доллар, евро теңгеде шығарылады. Жоспар бойынша қаржы министрлігінің алғашқы евро бонды мамыр-маусым айында біздің алаң арқылы көпшілікке ұсынылады. Ал қыркүйек айында алғашқы мемлекеттік бағалы қағаздар қаржы орталығы арқылы орналастырылады және олар әлемдік инвесторлар үшін қол жетімді болады, дейді Астана халықаралық қаржы орталығының басқарушысы Қайрат Келімбетов. Өткен жылдың қорытындысы бойынша отандық нарықта жұмыс істеп жатқан 149 шағын қаржы ұйымдарының жиынтық жеке капиталы 61,3 миллиард теңгені құрады. Бұл бір жыл бұрынғы көрсеткіштен 32,7%-ға артық. Бөлінбеген таза пайда 9,8 миллиард теңгені құрады. Өсім 2,6 есе. Айта кетейік, 110 шағын қаржы ұйымы жылда оң нәтижемен қорытындылады. Бірінші 90 қорытындысы бойынша автокөлік, трейлер және жартылай тіркеме өндірісі 39,5 миллиард теңгеге жетті. Бұл өткен жылдың тиісті кезеңімен салыстырғанда 2 есе көп. Көлік өндірісінің ең үлкен көрсеткіші Шығыс Қазақстан облысында байқалды. Нақтырақ айтсақ, 24,3 миллиард теңге. Үздіктер қатарында Қостанай облысы да бар. Мұндағы көрсеткіш 11,4 миллиард, Ақмола облысы 2,2 миллиард және Алматы қаласы 929 миллион теңге. Осылайша өткен жылы шығарылған темір тұлпарлардың саны 2 есе артты. Тек осы жылдың 3 айында 6,5 мың жеңіл көлік шығарылып, былтырғы көрсеткіш еселенді. Жүк көліктерінің өндірісі бойынша өсім аса үлкен емес. Бар болғаны 4,7%, яғни 177 көлікке артық. Мұнымен қоса 22,8% тіркемелер мен жартылай тіркемелер өндірісі артты.